Абутурент 2017 март ойда келдім. 6 университетке қабыл қылындым. Биттасы Америкада жойлашкен, Акшта жойлашкен, The University of Arizona. Олемеге 20 000 Акш долларды грант ажыратышкен. Энк онарлисы үшіндәкі, 12-ті грант ажыратылген мұсы, үліден біріні қолге кіріттім. Жүнеям, кетті, яқына ердам берген, тарге жам осы, үстөздарым, еуз мені дөртшелген білдірам албатты. Абутурент 3-0 лайқасы үшін есі 15-ті грант ажыратылген. 12-ті емес, бүнге етібар берілі, 15-ті. Ассаламу алейкум. Абутурент 2-0 лайқасыге март ойда келдім. Бұ лайқа хақыды торысы онам топ келді. Онам күн үзді, оқып, яңгеліклерін көріп тұрген вақтыды. Таргет мәні шу, Абутурент 2-0 лайқасының рекламасыге көз үшіп оген. Үнді өзіге тортікен томан үшінді болген ке, 12-ті грант жүдем әтбарге маліклі нәрсі болген. Үшінді онам еткенлі ке, қара 12-ті грант екен, мәніш-мәніш университетлігі екен деген. Өзі алдында халқар университетлігі өкші ниятым бар еді. Лекен өләнің контракты қымматлігі үшін қана қадыр құрқу болады. Грант әжіретілгені жүдем құрсам болып кеткен мән, кейін өзім регистрациядан өтіп, қамы малыматыланы толдырген мән, кейін администраторлы менге бағыланышкен, шоар қалик гәпләшіп, екі қафталыда кейін ұдашмасам, дадам білен, Бейзутеке Джалилов білен, өзлара білен бірге сұхбатке кейінміз. Ва сұхбатләшіп, қамы шарчарайтыланы, үмкөнетіланы айткеннен кейін, дадам күйоқып қоген. Кейін, дадам оқырген, яқшы екен, әнчегіне үмкөнетілі зор дегеннен кейін. Шы оқышы башылеген мән, март ойы, 5-ші марттан оқышы башылеген мән. Оқыш жарайоны қанақа болген, оқыш атмосферасы жүдеям зор болген, кейінімді шынақайынге зор мұқытке түшкен мән. Алдыңге оқыштегі, екі мәктептегі, екі лицейді оқып үргенімдегі мұқыттымдан әнші мүнші позитив мұқытты көрген мән. Қамы достаны, бүйірдегі қамы бір-бірге достаным нөсіпәтті болады, ұстазлар қам, оқушылар қам бір-бірге. Менге үштабан еққан, қамы оқышке шоңғыген, қаманы өзіні вазифалары бар, коворкинг залыда қамы отыршарды дарсан кеген, албатты біргелікті дарсылы қылардық, жүдеям зор болген мұқыт. Менге дарс отыш үсірлері ем, қамы методикалар ем, қамы-қамасы еққан. Мен үшім афсусламаген мән бөрге келгенімден, жүдеям менден дар ма. Абутурент 2-0 лайқасыда ингіліс тілі, математика, мнемоника, қамда бизнес тренинг дарслары оқып тіліп келінеді, қалы қам. Абутурент 2-0 лайқасыны үйобі үстінлік томаларге келеліген болсық, бізді үшін ақ әмкөнетілі бар ке, университетлігі триплер үйіштірілді, келіжекті өзіміз оқиды университетіні қалыдан, қалы тәліпі болышымыздан алдын, үйірдегі мұқтбілін танышып, құдды тәліпедегі болышке үлгіреміз. Университетлігі қарқыл саяхатыла қылып, үйірдегі мұқтыны оқты үшілі кім, кімлі дарс береді үйірді, қанақы тәліпалар оқиды, қамы-қамасыны бізге бізедегі өзләрі обарып, таныштырып бергенлі. Мотивацион тренингі болген, тауге баргенміз, чарбақы баргенді. Жүдейін мотивацияге бой тренингі болген, үйірді тайм менеджмент қам, мотивация хақыдегі тренингі болып өткен. Тоққа шыққанымыз, әрталап, ой жүдейін зор болген. Неге ке, бұл қайсыр мануды, мәжозі мануге ұғырадыған болсек, тауғыны үшігеті шықшыға қама харекет қыған. Чүнкі қама мақсат қояды, қаманы өзің алдыға қойген мақсатлары болады, өшен керіш үшін, әлбәтті қиыншылықлы болады. Тоққа шыққанымызды, құтышынаға қиыншылықлы болген, тойып, сырпанып түшілер болген. Лекен, бәрбір көпчілік шымасам, кәмчілік болсам, шыққа өлгенбіз, өшігеті, өлән орасыды бар едім, әлбәтті, өшігеті шыққа. Жүдейім зор болген, үйірді, ұқағылағанымызды бақыры, қанақадыр адреналин береді. Кәм фұрсат болгенім білен, оқи өткенімге, март айдан бірі, қысаблы екен болсек, 5 ой мүндет. 5 ой мүндет кәм фұрсат болышыға қарамастан, етерлікші ютуғылығы еріш алдым. Бүнге жүнеям кетті, яқында ердам берген, тарге жам осық, үстөздарымге, өз мені дөрт жерген білдірам әлбәтті. Ютуғылығы келеден болсек, 6 университетке қабыл қылындым. Биттасы Америкада жойлашкен, Акшта жойлашкен. The University of Arizona. Өлемеге 20 000 Акш долларды грант ажыратышкен. Өзбекистандагі халқар университетлігі келедіген болсек, Webster, Westminster, Сингапурский, TIM, хамде бүйіл ашылген Cambridge International University, мәншілі болады, қабыл қылынгенлерім.
Va IELTS tayyorlanib, IELTS'dan ham yuqori ballarni qo'lga kiritdim. Grant olish uchun nimaiki kerak bo'lsa, qanaqa talablar biz uchun qo'yilgan bo'lsa, hammasini bajarib, talablarni 100% qondirishga harakat qildim. Mana shu 5 oy o'qish mobaynida. Eng qonarlisi shundaki, 12 ta grant ajratilgan bo'lsa, ulardan birini qo'lga kiritdim. Juda ham xursandman bundan. Va o'qish pulim kontraktda to'lab berildi, Bezotaka Jalilov tomonidan. Grant uchun talab etilgan hamma talablarni bajarishga harakat qildim. Yuqori natijalar ko'rsatishga harakat qildim, o'qish mobaynida. Oldinga harakat qildim, olg'a yurishga harakat qildim. Intildim, izlandim, o'qishda davom etdim. Hozirgi kunda endi natijalarga erishib bo'ldik, mana IELTS oldik, o'qishlarga kirib bo'ldik. Ana endi ish o'rganib, tajriba orttirish uchun biz ingliz tili o'qituvchilarga assistent, ya'ni yordamchi o'qituvchi bo'lib ishlayapmiz. Ya'ni o'sha assistent vazifasini o'tayapmiz. Hozirgi kunda ish o'rganyapmiz. Ya'niki, hozir men tanladim ingliz tilidan dars berishni va ustozlardan yaxshi, juda ham kuchli metodlarni o'rganib kelyapman dars o'tish bo'yicha. Xudo xolasi o'qishimizni boshlangandan sentyabr oyidan boshlab target jamoasiga qo'shilamiz va bularni target oilasiga qo'shilamiz. Albatta, target oilasiga qo'shilib bularni ular bilan birgalikda maqsadimiz tomon harakat qilib, intilib yanada bundanda katta yutuqlarga erishamiz, xudo xolasa. Biz abituriyent 2 loyihasida o'qigan bo'lsak, bizani keyingi davomchilarimiz bu abituriyent 3.0 loyihasi o'quvchilari bo'ladi. Abituriyent 3.0 loyihasi uchun esa 15 ta grant ajratilgan, 12 ta emas, bunga e'tibor beringlar, 15 ta. Va shu narsani aytib o'tgan bo'lardimki, bu uchun endi nima desam, raqobat juda ham kuchli bo'ladi. Chunki abituriyent 3.0 loyihasiga kelgan o'quvchilarni ko'radigan bo'lsak, hammasi bilimli, yuqori darajada, ingliz tili darajalari ham, matematikalari ham juda ham zo'r. O'shaning uchun raqobat juda ham kuchli bo'ladi. Zo'rdan zo'r chiqadi bu safar endi. Abituriyent 3.0 loyihasidagi o'quvchilarga shuni maslahat berardimki, erinchoqlik qilmaslik kerak, dangasalik qilmasdan ustoz bergan, o'qituvchilar bergan vazifalarni hammasini o'z vaqtida tayyorlab, ularni nima desa, ularni aytganlariga, ko'rsatgan yo'riqlariga amal qilgan holda ularni o'zini qo'ygan maqsadlari tomon intilishlarini aytgan bo'lardim, maslahat bergan bo'lardim. Raqobatdan qo'rqish kerak emas. Bu sog'lom raqobat bo'ladi. Bu hech qachon bir-birimizga dushmanlik yoki boshqa narsalar bo'lmaydi o'quvchilar orasida. Hammamiz chunki do'stmiz, birga harakat qilamiz, birga o'qiymiz, izlanamiz, o'rganamiz. O'shaning uchun raqobatdan qo'rqmasdan harakatni to'xtatmaylik. Raqobat chunki o'qish muhitidagi o'zgacha ta'sir ko'rsatadi. Raqobat bo'lgan joyda rivojlanish bo'ladi, albatta. Abituriyent 3.0 loyihasiga endi tashrif buyurmoqchi bo'lgan bo'lajak talabalarga shuni aytardimki, imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Bu juda ham yaxshi imkoniyat. Kelajagingiz uchun qo'ygan maqsadlaringizga eltuvchi yo'l desa ham bo'ladi. Ko'prik vazifasini o'ta beradi. Kelganingizdan hech qachon afsuslanmaysiz. Agar o'ylanib turgan bo'lsangiz, ikkilanib turgan bo'lsangiz, ikkilanishga hojat yo'q. Siz ham abituriyent 3.0 loyihasiga keling, o'qing hamda yuqori natijalarga erishing. Shu fursatdan foydalanib, Target o'quv markazi jamoasiga, bizga dars bergan o'qituvchilarimizga hamda Bezotaka Jalilovga o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Come to the Target, join us and improve yourself value.